жерге қашыппыз. Соны көрсеттіңіздер. 25 жастағы мен 30 жастағыны. Иә. Артистизм, кәсіби деңгейде көрсеттіңіздер. Рахмет сіздерге сол өнерімізді бағалап, мына қошемет деп айтқандарыңызға. Біздер мына қоғам жұмысынан сіздерге деген рахмет айтамыз. Біздер осыдан кейін осы сіздердің емеулеріңізбен, сіздердің жаңағы қанатты сөздеріңізбен біз одан сайын құштарлана өнерімізді қайраймыз. Солай ма? Енді әлемінің біздің бейтіктері көргенде Гүлнар ханым сіздерде бір ән айтып тұрған келіншекті көрдім. Ақсамара дейді. Ну керемет, сол кісіні де бір көрейік деп едік, сол кісі келді бүгін. Қазір айтып берсін сізге осы Ақсамараны. Баян мен көрінбейтін адам болып жүрем да менде
сахнаға шыққан кезде адам өзі королева болып кетеді. Маған королева болып кетеді. Маған сол байқоңырда мен дипломатик сияқты қызмет жасадым, 12 жыл военный офицер едім. Сонда маған орыстар айтатын, сен жизни как незаметная деп заслуженный артистом звали. Сахнада как королева дейді. Сол королева, сол қасиетті байқаттым да апайда. Сахнада көрмейсіз да сізді. Ал сахнадан көтереді да киелі бір. Киелі королева, принцесса. Ұмытып кетесің, ұшып жүресің. Сол керемет бір. Аладан келетін күшті байқаттым апайдың бойында. Жоқшын айтам. Әнді бәрі айтады. Әудемейін қазақ жоқ бәрі айтады. Бірақ ана керемет аладан келетін құпия бір. Құпия деген қасиет болады, адамды бағындырып жіберетін сахнаға шығады. Сол қасиетті байқадым. Мен Алла қаласа, өзімізде өтетін бір концертте болса да, осы концерттерге мені қатыстыруға, шақыруға тырысамыз. Мүмкіндігінше барша қайтып, осы жаңағы ансамбліміз бар, апамыздың концерті бар, ағайдың әні бар. Мен енді ағайға айтып, осындай бізде керемет кәсіби тұрғыда жұмыс жасайтын осындай ата әжелерден құрылған ұжымдар бар екен деп, ертең барлық нәрсе ашылуға тұрса, концерттерге, даже концерт қоюға да болады да. Программа была. Құрманғазы атындағы консерваториясында концерт бергеніз. Содан кейін осы өткен жылдың қарша айында бізде Омаров Әділ деген жеке жанды дауыспен сольный концерт берді филармонияда. Так что, мұнай қаласамыз, енді бәріміз қарапайым зейнеткерлер, профессионал емеспіз деген сияқты, енді республикалық деңгейде концерт беріп жатырмыз. Сіздерге енді тағы бір кісіні бір номер ұсынайық деп отырмыз. Ермаханова Күнсұлу тоже профессионал деңгейде әнші, оперный театр, Абай атындағы оперный театрдың сахнасында өлең айтқан, Қазақ республикасының мәдениет қайраткері. Come on.
Аузың ашуы, слупты. Постановканың өзі десі. Байқауытын постановка ойым өмен. Ана постановка. Ауза, слуптарды қай жерде қалай ашып жіберуге, қай жерде жұмыл керек. Дыхания, қойылдыңыз. Сөз бағай. Дыхания, қойылған дыхания. Кәсіби, орындау кәсіби. Керемет, мен сөзі жоқ жаңа. Кім айтқанда замандас. Сәуле мені замандас шығады. Мен кәсіби деңгейдегі орындау, барлық композицияда кәсіби деңгей профессионализм, өте профессионалды деңгейде орындау, апайды білгеуіздің орындауымыз енді керемет шынымен. Тамаша. Осы бүгін экспо, керемет. Рахмет сіздерге.